Дәстүрлі садақ атудан Қазақстан ұлттық құрамасы 42-те болатын 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына дайындықты бастады. Дүбірлі додалдындағы жаттығуды әсіресе дәстүрлі садақшыларымыз үдете түскен. Бүгінде олар сайыс өтетін алаңда біліктілігін шыңдап жатыр. Тек биыл көшпенділер ойындары 42-тің 8 мен 13 аралығында Астанада өткізілмек, оған 89 елден жалпы 2000-ден астам спортшы қатысқалы отыр. Соның ішінде садақ ату сайысында бақ сынауға 35 мемлекеттің өкілі өтініш жіберген екен. Жалпы дүниежүзілік бұл жарыста қатысушылар спорттың 21 түрінен бақ сынап, 97 медальға таласатын болады. Қазір аккредитацияны өткеннен кейін нақты мемлекет саны шығатын болады, бірақ Түркия елі, Малайзия елі, Қырғызстанның елін мергендер және Венгрия мен Ресейдің мергендер өте мықты, өйткені біз шетелдік жарыстарда оларды көрдік және олар деңгейі өте жоғары. Бірақ өз жеріміз, өз мүмкін алаңымыз, сондықтан бізге бір көмегі тиіп және де осы дайындықтардың арқасында міндетті түрде алтынға иеленеміз.